Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бірге мен, Маки. Бүгін біз Mother симуляторды әрі қарай ойнауды жалғастыратын боламыз. Өткен бөлімде сендер бұл видеоға, Mother симуляторға, яғни жақсы активность көрсеткен болғансыңдар. Короче, ал өткен бөлімде біз осы гора подарков дегенге келдік. Мына ледниковый, пищевой, трехочковый, осылардың бәрін өтіп тастадық. Енді гора подарков дегенді өтейік. Кажется, ваш чудесный робо-малыш захотел поиграть со своими любимыми игрушками. Короче, ойыншықтармен ойнағысы келді дейді. Так. Так, сары, фиолетовый нелері бар дейді. Жұлдыздары. А, жүректері, мынау жатыр ғой. Фиолетовый жұлдыздар. А, үйбей, жүректері бар. Мә. Так, біз еще тамақ жеуіміз керек, сосын туалетке барып үлгеруіміз керек. Давай, давай. Енді не керек? Так, фиолетовый, сары жұлдыздары бар. Міне жатыр. Фиолетовый, сары жұлдыздар бар. Болса, ей, не ұнамай жатыр саған, ей? Ойбай, сүт ішемін дейді. Давай, сүт әкеліп берейік. Так, мына жерде сүттің бутылкасы. Суды суға жуамыз. Сразу су құйып қоямыз. Так, мына жерге қояйық. О, құлаған жоқ. Так, бір қасық құямыз. Так, қарнымыз ашып жатыр. Ойбу, мынау қарын дауысы қатты шығады ғой. Так, соскасын саламыз да бетіне. Так, сүтті апарып берейік. Біз тамақ жеп алайық. Мына жерде нан бар. Мына жерден бір аламыз. Мына жерден бір аламыз. Так, фиолетовый домалақ, сары домалақтар бар. Так, ол міне жатыр ғой. Соны алдық па? Иә. Так, береміз. А, біз еще туалетке баруымыз керек. Дұрыс қой. Болды ма? Не керек тағы? Так, болды. Меню. Енді землетрясение. Землетрясение — очень распространенный и опасный катаклизм, но нашего робо-малыша он не остановит. Жер сілкінісі кезінде, короче, бүткіл баланың жағдайын жасау керек. Так, оранжевый, көк нелері бар. Үшбұрыштары бар. Так, оранжевый, көк үшбұрыштар. Үй, мә. Мә, қасқа ұшып жатыр бәрі. Так. Бә, оранжевый үйрек таппай тұрмын. Мә, тұрғанда, е? А, оранжевый, көк нелері бар екен ғой. Қайда ол енді? Мынау шығар. Жоқ. Ой, ё-моё. О, секіріп жүр ғой бүткіл жан жаққа. Так, мынау ол емес. Так, достар. Мен көзім көрмей қалды ма, не болып кетті? Так. Так, так, так. Жаңа сарын алып бара беретін шығармыз, ә? Ё-моё, дым көрінбей қалды. Мынаны алып бара берейікші. Чё-то анау жоқ болып кеткен. Мә. Не, бұл емес екен ғой, ә? Так, тамақ жеп алайық. Ё, шашылып жатыр ғой, ёшкин матрешкин. Так, мына жерде жинап алайық. А, тамақтарын алып алайық. Ё-моё, бірдеңе жеп жіберу керек тағы да. Еще бірдеңе. Так. Не береді нәрсені? Е, туалетке бару керек. Так, оранжевый мынаны сұрақ қоймай жатыр ғой мына балада. Оранжевыйды қаяқтан тауып беремін мен оған? Е, ане жүр. Ё-моё, қайда кетіп қалды? Міне. Так, біз туалетке барайық. Маған берейік та. Тамақтар ортада жүр ғой. Қайда, қайда? Мынаны бас. Астымыз тап-таза екен. Так. Ей, ё-моё, тамақ жеу керек, тамақ. Мына жерде бір тамақ көрдім. Мына жерде де бір тамақ көрдім. Жолдан тамақтар теріп жүрген дейді ғой. Так, мына жерден аламыз. Ей, көзе алмай жатыр. Жедім. Так, соска, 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 соска. Мә, міне жатыр. Раковинаның қасында да бір соска бар екен. Апарып береміз. Ойбай, жатқыз, жатқыз. Ей, жатпайды ма? А. Так, фиолетовый, сары домалақтар бар. Фиолетовый, сары домалақтар бар. Міне жүр. Мынау жүрек қой. Секіре бермеңдер, ей, жат, жат, жат. Так. Міне. Міне. Қарным ашып жатыр. Мә. Нан, нан, тоқта. Не бар? Ё-моё, холодильниктің іші шашылып жатыр. Так, туалеттің несі толып кету керек, қарап қояйық. Так, памперс алмастыру керек, конечно. О, так, андай ақ нәрсе қайда? Аның ішінде бола ма? Вот, мына себеміз. Памперсті аламыз да кигізіп жібереміз. Бізге туалетке бару керек еще. А, болды. Так, желание спать дейді. Наступила ночь, а значит, пора уложить вашего робо-малыша спать. Ұйықтату керек баламызды. Бірдеңе бірдеңе дейді. Как насчет кофе дейді. Кофе ішетін сияқтымыз как будто. Жаңа землетрясениелер болмай ма енді? Че-то қараңғы болып тұр іш деген. Так. Сүтін саламыз. А, суын. А, жуамыз деген. Аузына береміз. Ойбай. Так. Так, бізге кофе. Мынаны жуамыз. Кофе ана беру сияқты, ойымша. Так, мынаны қоямыз. Мынау сияқты кофе. Аха, осы. Аламыз. Бол, бол, бол. Қалай ішеді мынаны? Не, кофе болып тұр. Ё-моё, қалай ішеді мынаны? Переиграть дейміз. Че-то іше алмай қалдым. Так, мынаның аузына сошка беріп кетеміз, сосын барып кофе ішіп аламыз. Точно жуылды ма? Дұрыс жуылмай қалған сияқты болып қалды көзіме. Так, кофеге барайық. Мынаны жуамыз. Мынаны жуамыз да суды дайындап қояйық. Мынаны саламыз. Су құямыз. Так, достар, былай ше. А, міне осылай ше. Так, так, понял. Понял, понял. Так, фиолетовый сары домалақтар бар ойыншық керек. Міне жатыр. Сары домалақтары бар ойыншықты апарып береміз. Так, тағы не сұрайды екен? Ана ұйқысы қайтадан келіп отыр, әйел мамамыздың, біздің, то есть. А, бутылка керек. Так. Жаңа землетрясение кезінде қарашты бутылка сұраған жоқ. Ұстап қоя алмайтын едік. Так. Ойбай. Туып алмайық. Так, лақтырып тастаймыз. Мынаны аламыз. Жуып жібереміз. Бутылканы саламыз. Аузына береміз. Так, біз резко кофе дайындаймыз. Қайтадан саламыз да. Ішеміз. Нормально. Так, памперс алмастыру керек. О, идеально, идеально. Так, вот мына себеміз. Памперс аламыз да кигіземіз. Болды ма? Тағы керек па? Так, көк үйрек, оранжевый жүректер бар. Көк үйрек, оранжевый жүректер бар. Қайда ол? Мынау ма? Жоқ, мынау үшбұрыш қой. А, міне жатыр. Таптым. Так, апарып берейік. Басқа ойыншыққа тоймайтын бала екен. Так, ұттық, короче. Так, конец света деген. У нас на студии начал замыкать свет в последнее время. Не волнуйтесь, на съемке нашего шоу это никак не повлияет. Свет сөніп қала ма или конец света деген қалай? Жоқ, свет жасап тұр. Так, сары домалақтар бар. Көк керек. Міне жатыр ол. Жоқ, міне жатыр. А, свет сөніп қала ма не? Ё-моё. Осындай екен ғой. Тағы қандай ойыншық керек? Соска керек та. Үйбе, алынбай қалды ғой. Аламыз. Мына жерден жуып жіберейік, достар. Жуып жатырмын ба мен, е? Свет сөніп қалды ғой. Иә, жуып жатырмын. Мә, ұйқымыз келіп жатыр. Жат ей, бала. Так, бізге кофе дайындап жүру керек. Кофенің лас-лас болып жатыр. Жуамыз. Бә, не болып кетті, ё-моё. Так, ішіне саламыз. Ішеміз. Че-то бірдеңе минус дейді. Памперс. Бля, памперс шеше алмай қалдым. О, косой. Аламыз. Қарны ашып отыр ғой оның. Мынаны жеп жібереміз. Ой, свет деген өте аламыз ба, өте алмаймыз ба? Так, вот мынаны себеміз. Памперс. Ей, алынбай қалды. Памперс кигіземіз. Йо, тағы да. Так, оранжевый, сары нелер бар. Так, бірінші тамақ жеп жіберейік, бала. Жата тұр. Ойыншық сұрай бермей. Бәрін жеп қойдым, ашқарақ әйел ғой. Оранжевый, сары домалақтар бар, міне. А, ойбай, домалақтар бар. Пы, свет сөніп қалды тағы да. Апарып. Мынау ол емес пе не? О, ана жүрек екен ғой. Кофе керек бізге, кофе. Ішіп алдым, короче, қараңғыда. Мынау шығар, е, осы ғой. Мен жүрек апарып беріп тұрмын ғой, тупой. Көзім көрмейді ғой. Так. Қайтадан свет сөніп қалды. Походу, бутылка сұрайды да қазір. Аха, бутылка. Бутылканы қараңғыда істейміз ба? Ё, қиналатын болдық қой. Ішіне су құямыз сразу. Қоямыз. Қарным ашып отыр. Ё, тез тез жан свет. Қай жерде тұрмын? Так. Мыналарды жеп жіберейік. Так, бізге сүт алдық, енді крышкасын жуу керек. Так, балаға табыстайық апарып. Бердім, үлгердім. Сорып жатыр. О, ұттық. Так, келесі большая стирка. Стирка является неотъемлемой частью жизни любой молодой мамы. Короче, кір жуамыз. Кір жууға дайындалаймыз. Это испытание отличается от предыдущих. Вам не только нужно испытать желание малыша, но и завершить дополнительную задачу. В этот раз ей станет стирка. Найдите и постирайте все грязное белье в доме и ойбай, но не забывайте и про ребенка. Короче, баланы да сұрағандарын беру керекпіз, и мына кірлерді де жуу керек. Міне, бір кір көріп тұрмын. Так, мынаған бірінші сүт апарып беру керек. Кір машина қайда? А, міне, мына жерде бір кір жатыр. Қайсысы мынау? Мынау сияқты. Мынаны да салып жіберейік. Бәрін бірге жуайық, давай. А, міне де бір кір көріп тұрмын. Міне де біреу тұр. Е, бәрі көз алдымызда тұр ғой. Міне де біреуін көрдім. Келе жатырғанда. Так, қай жерде бар? Так, мынаған бірінші сүт жасап берейік баламызға. Ақиу, пақиу деп жатыр. Ойбай, қоспаппын ғой. Так, жуамыз. Су ашшы. Мен дұрыс баспай тұр екенмін ғой. Так, құямыз. Түзу тұрды. Осылай всегда тұру керек қой. Бірінші частьтарында да баса алмай еттік, білесіңдер ма? А, то есть қоя алмай еттік. Фу, маса. Так, апарып береміз. Так. А, міне, біреуін тауып алдым. Тағы біреу керек, иә, вроде. А, міне, таптым. Осы, походу, соңғысы. Ойбай, тамақ жеп жіберейік. Ей, киім қайда? Кір кір болып отыр ғой. Так. Мына нафания дейтін салат дейтін аяққа салады ғой. Ішінде бар екен ғой. Жуайық. Туалетке де отырып жіберейік. Суын ағызамыз. Так, бір музыка шықты характерный. Мынаны іше саламыз. Мынау, походу, сушить ететін да, кептіреді. Суын сығатын. Қайда шықпай жатыр ол? Қарным ашып жатыр. Бол, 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 бол. Мынаны басып кетейік. Мыналарды жеп жіберейік. Бала не сұрап отыр екен? Так, оранжевый көк домалақтар бар. Так, былай қарап шығамыз, ізіне тұр. А, біз жеті кірді де жуып тастадық. Бәрін тапқанбыз ғой, молодцымыз ғой, так. Не деген мамамыз, бәріне үлгеріп жүрміз. Так, ойыншығын бердім. Лақтырып тастап жатыр ғой анау. Так, соска. Ой, суды бекер сөндіріп тастадым ау деймін. Так, сосканы береміз. Бірдеңе жеп жіберейік. Бұл жерде сосискалерден ауыз тиік шамалы. Так, памперс. Сен ойбай жат. Сенің де памперсің осы боқ-боқ болады да. О, косой. Мына неге минус алады туалетке отырғанда? Соны түсіне алмай отырмын. Туалетке отырған кезде минус алады бізден. 20 секунд. Нормально. Так, мына бұны до конца салмаған екенбіз ғой. Памперсті бүйтеміз, бүйтеміз. А, өйс. А, себетін. Ой, бірдеңе жеу керек. Тағы не сұрап жатыр? Сүт. Жаңа сүт апарып бердік қой. Қайта-қайта іше бере ма? Қоймайтын бала екен. Ой, ұшырып жібердік. Ё-моё, тупой. Бәрі тап-таза тұрған заттарды құлатып жатырмын ғой. Су құямыз. Құлап кетпей. Ой, қасқа мана қалай қойып аттым, е? Мана күшті қойып аттым, бар ғой. О, міне әдемі. Бір қасық саламыз. Сосканы аламыз. Жуамыз судың астына. Тез, тез, бұл, бұл. Осы соңғы сау. Соңғы соус екен. Соңғысы ма? Давай, давай, давай. О, болды. Короче, біз неше? 1, 2, 3, 4, 5 задание орындап тастадық. Мыналар уже ұзақ екен да. Орындау мыналарды тез уже жеті күн орындап тастадық өткенде бір сериясында. Біз енді келесі серияға 5 қалды. Осы келесі бөлімде 5-ін өтіп тастайтын боламыз. Видео ұнаса арнаға тіркеліп, видеоға міндетті түрде лайк басыңыздар. Сіздермен болған мен Маке. Келесі видеоларда кездескенше.